Айсұлтан Рахатұлы Назарбаевтың жатқан жеріне келдік. Міне басына Хашр сүресінің 10 аяты жазылған екен. О Раббымыз, бізді бізден бұрын иманмен өткен бауырларымызды жарылқай көр деп жазылған екен. Мына жақта Кулибаева Раиса ханымның жатқан жері. Мына жақта Алматы қаласы. Алатау тауының бөктерінде. Мына жерде Олимпиада чемпионы, әлем чемпионы, Қазақстанның еңбек ері атағын алған Жақсылық Үшкемпіров ағамыздың жатқан жері. Мына жерге Жақсылық Үшкемпіров ағамыздың өзінің сөздерін жазып қойған екен. Менің туым ар намыс, білек емес, жігері мықты жеңіске жетеді. Тәкаппарлық әлсіздердің тірегі, ал мықтылардың қағидасы қарапайымдылық деп жазылған екен. Мына жерге арнайы көшеттер егіліп, жаңадан жер дайындалып жатыр екен. Мына жерде пост охрананың. Мына жақта. Мына зиратты қараңыздаршы. Осындай зираттар өте көп екен да. Бір мешіттің құрылысына кететін қаражат кеткен ғой мына жерде. Қалай ойлайсыздар? Осындай зират салған дұрыс па? Осындай қаражат жұмсап. Мына жерде камералар орналастырып қойған. Енді құрылысына әңгіме жоқ. Төменге өз пікірлеріңізді жаза кетіңіздер. Зиратқа осындай қаражат жұмсаған дұрыс па, әлде бұрыс па?